Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді аяулы апамыз Күләннің 70 жас мерейтойымен, ұлымыз Абдуррахманның сүндет тойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 30 тамыз күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз: Шымкент қаласы, Тұрар Рысқұлов көшесі, Муса тойханасы. Той иелері: Жарқынбековтар отбасы. Сіздерді асыға күтеміз. Ойыңа жақсылығын жияла жүр, зар болып жан анасың.